Ақмол облысы Тайтөбе ауылында шыр болған жол жөнделіп жатыр. Дегенмен тұрғындар таудың тасы көшеге төселіп жатқанына қарсы. Оның үстіне каталка жүргізгенде каталкаңыз жүре алмай қалды. Үйіміздің люстрасы дірілдеді былай боп тұрып. Ішіп отырған шайымыз шай қалды. Жолдың құрылысы күзде аяқтала деген. Жауаптылар таудың тасын төсеудің өзіндік себебі бар дейді. Үлкен тастар салмаса ертең күні асты ойнап кетеді. Соларды салып, үлкен катоктармен соларды орын-орына басып, жік-жігінің бәрін толтырып, сонымен тағаны мықтылап жатқан үшін. Тайтөбеліктер 4 жыл бұрын ауызсу азабынан құтыламыз деп қуанған. Жер қазылып, құбыр тартылған, бірақ жұмысы әлі күнге дейін аяқталмаған. Халыққа осы суды созба жеткізіп берсе. Себебі біз қазіргі таңда Тайтөбе ауылы біз бір 5-6 метрлік скважинадан суды фильтр қойып тазартып ішуге мәжбүрміз. Бұл ауыл бұрын Селинград ауданына қарасты болды. Қазір Қосшы қаласының құрамында. Құжаттарда ауыстырып тексер жүретіндіктен ауызсу ауылға келесі жылы беріледі деп отыр. Бітпеген жоба су құрылысының Қосшы қалаға берілді. Бірақ қазіргі уақытта бүкіл құжаттама осы нысан бойынша экономикалық тергеу департаментімен бүкілісі алынды. Қазіргі уақытта тексеріс жүргізілуде.